эфирде спринт спорттық бағдарламасы. Арнамыздан алыстамай, алдағы 20 минут бойы спорт әлеміндегі жаңалықтардан хабардар болыңыздар. Алматы төріндегі байрақты бәсеке жалғасуда. Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында әлемнің үздік боксшылары бақ сынап жатыр. Жерлестеріміз өз алаңында жанкүйерлерді жерге қаратпай, тәп-тәуір өнер көрсетіп жүр. Шаршы алаң төріне бірінші болып Ильяс Сүлейменов шықты. Келесі кезеңге сүрінбей өткен қандасымыздың артынан Мерей Ақшалақтың мерейі үстем болды. Өзге де боксшыларымыздың өнерін өз көзімен тамашалаған тілшіміз Дана Қасенова Балуан Шолақтан арнайы репортажын дайындады. Алматыда өтіп жатқан бокстан ересектер арасындағы әлем чемпионатында еліміздің былғары қоғап шеберлері рингке екінші айналымнан шыққан болатын. Алаң қожайындары сапынан бірінші күні 52-64-91 келе салмақтағы боксшылар өнер көрсетті. Шаршы алаңға алдымен Ильяс Сүлейменов беттеді. Эндрю Молониді айқын басымдықпен жеңген отандасымыздың келесі қарсыласы қырғыз Азат Үсінәлиев. Байрақты бәсекенің жүлдесінен үміткер 64 келе салмақтағы Мерей Ақшалов шотландиялық Джордж Тейлорды жарыс жолынан шығарып келесі айналымға өтті. 91 келе салмақ дәрежесіндегі 2013 жылғы Азия чемпионы жерлесіміз Антон Пинчук алғашқы кездесуін жеңіспен бастады. Ол венгриялық боксшы Имре Сцеланы түзе бүктірді. Бізге жанкүйерлік көрсетіп отқанда біздің қазақтар қанша үмітті. Міне 4-ші күн дегенде біздің қазақ боксшылары шығып екі адам жеңіске жетті. Аллаға шүкір. Әлі жеңістерін алды. Әлі келесі айналымға өтті. Келесі айналымда да құдай қаласа жеңеміз иншалла. Сол көп-көп рахмет қазақ халқына. Екінші күні жарыс жолына Біржан Жақыпов, Қайрат Ералиев пен Жәнібек Әлімханұлы шықты. Біржан ресейлік Белик Галановпен кездескен болатын. 3 раундтың қорытындысы бойынша төрешілер жеңісті Біржанға берді. Ал 56 келі салмақта Қайрат Ералиев румыниялық боксшымен жұдырықтасып, құраманың жеңісті жолын ары қарай жалғастырды. 75 келі салмақ дәрежесінде сынға түскен қазақстандық былғары қолғап шебері Жәнібек Әлімханұлы алғашқы кездесуін жеңіп, 1-8 финал жолында әзербайжандық Сұлтан Мегетиновті тізе бүктірді. Енді дайындық жақсы. Мына бірінші жігіттеріміз рингке шықты. Былай айтқанда команданың жақсы өнер көрсетуі осы бірінші шыққандарға байланысты. Неге десек, жақсы өнер көрсетсе, ары қарай жігіттердің де көңілі көтеріліп, былай айтқанда бүкіл команданың қазір жақсы көңіл күйде, бапкерлердің де. Ал енді осы жеңісті арқалап жалғастыру үшін жігіттеріміз жақсылап дайындалып, ары қарай рингке шығады. Балуан Шолақ атындағы спорт сарайын бетке алып жерлестерін қолдауға келіп жатқан жанкүйерлердің қарасы күннен күнге көбейіп келеді. Кенеттен қолдаушылар арасынан Сидней олимпиадасының чемпионы марқұм Бекзат Сатархановтың әкесін байқадық. Алатау баурайында өтіп жатқан әлем чемпионаты жайында ойын білуге асықтық. Біздің Қазақстанға, оның үшін Алматыда өткізуінің өзі біздің боксшыларды дүниежүзінің мойындағаны, біздің боксшылардың, бұрынғы боксшылардың еңбегі деп есептеу керек. Значит, бізбенен есептеседі қазір барлығы. Қазір мінекей 5 жігіт шықты, 5-еуі де жақсы баға отырып келеді. Келешекте мен ойлаймын, жақсы табысқа жетеміз. Осы бокс көрген чемпионаттың. Ал енді жалпы менің қазіргі өзім пиғылым жақсы ұйымдастырған. Қазақтың қазір балаларын шыққан бәрі жеңіп жатыр. Қуанышты. Ал енді мынау жердегі барлық жақсы ұйымдастырғанына мен ризамын өзім. Тарихта бірінші рет Қазақстан территориясында өтіп жатыр. Бұл тек қана Қазақстан емес, жалпы Орта Азия мемлекеттерінде бірінші рет өтіп жатыр. Сондықтан бұл әлем чемпионаты біз үшін өте маңызды. Байрақты бәсекені үшінші күні 69 келі салмақтағы Данияр Елісенов пен 81 келедегі Әділбек Ниязымбетов шаршы алаңға шықты. Ұлттық құраманың команда капитаны Багам аралдарының өкілі Карл Хейлтпен жұдырықтасып, қарсыласын сенімді түрде жеңді. Әлем чемпионатының бас жүлдесінен басты үміткер жерлесіміз Ниязымбетов фин боксшымен болған айқаста өз басымдығын айқын танытты. Енді бүгін өте көп күші салмай ұту керек еді. Сол планды жоға өзгерді жеткізді мен Әділбек. Енді арғарай ойында тағы одан қиындырақ болады. Соның үшін күшті сақтау керек. Жарыстың жетінші күнін жаздарын қазақстандық боксшы Берік Абдрахманов пен Порто-Рико елінің боксшысы қорытындылады. Намысты қолдан бермейтін сайып қыран қарсыласына шақ келтірмей әлем чемпионатының келесі айналымына өтті. Бокстан ересектер арасындағы әлем чемпионатының екінші кезеңі аяқталды. Қазақстан ұлттық құрамасының боксшылары осы айналымнан сүрінбей өтіп, жарысты ары қарай жалғастыруда.
Жақыпов бастаған, Дышко қосынаған қырандарымызға финалдық кезесіге Алқынбай жетілеріне тілектеспіз. Біржан Жақыпов пен Қайрат Ералиев ширек финалға жолдама алды. 1-8 финалда Жақыпов өзбекстандық қарсасы Хасанбой Дусматовтан басым түсе, Ералиев қырғыз қарсасы Малабековты түзерлетті. Жек-жек, мұны тартысты өтті. Өткен бұл қарсыласым, оның алдында есе жіберіп қойғам. Есені өз жерімізде, халқымыздың алдында қайтару керек болды. Оттылсақ ол. Бірінші жек-жектен кейінгі осы жек-жектен де бірінші жек-жек ауырлау болды. Ертеңнен бастап өзге де боксшыларымыз ширек финал жолдамасы үшін өз өнерлерін ортаға салып, ел үмітін абыроймен ақтауға тырысады. Боксшыларымыз ел намысын ортаға салып, жанталаса жұдырықтасып жатқанда футболдан ел біріншілігі аяқталайын деп қалды. 30-шы турда алматылықтардың үкілеген үміті Қайрат өз алаңында Шымкенттік Ордабасымен кездесу өткізді. Футболдан Қазақстан премьер-лигасының 30-шы турында Ақтөбе Шахтерді тас талқан етсе, Ертіс Астанаға жол берді. Өзге де нәтижелерді назарларыңызға ұсынамыз. Бірнеше күн бұрын жалақымызды бермесеңдер алаңға шықпаймыз деп ереуілге шыққан Ертіс ойыншыларының Астанамен ойнауға зауқы болмады. Нәтиже нақ соған дәлел. Елордалықтар ганалық легионері Патрик Твумаси соққан жалғыз голдың арқасында жеңіске жетті. Тараз өз алаңында қостанайлық тобылды қабылдады. Арно Пайпер шаттықтыратын ұжым екі гол соғып, бұл кездесуде жеңіске жетті. 18-ші минутта Абдуллай Диакате пенальтиден есепті ашты. Матч аяқталарда екінші голды Мирослав Лечич, Александр Петухов пен бірге-бір шығып нәтижені қорытындылады. Өскемендік Восток өз алаңында Атырау командасынан жеңілді. Қонақтар небәрі 3-ші минутта гол соғып үлгерді. Авторы Георгий Пейкришвили. 25-ші минутта Айбар Нұрбеков жойқын соққымен есепті 2-ден нөлге жеткізді. Матч аяқталар тұста Восток ойыншысы Папаньянка бір гол қайтарып жалпы есепті түйіндеді. Қобланды Батыр стадионда турдың орталық матчы өрбіді. Ең қызықты ойын былтырғы чемпион Шахтер мен Ақтөбе арасында өтті десек, артық айтқандығымыз емес. Бірінші таймда Хайрулин есепті ашса, екінші таймның басында Бадло екінші голды соқты. Артынша Хайрулин дубльдің авторы атанса, ойын соңында Кападзе есепті қорытындылады. Турнир кестесіндегі аутсайдерлер Ақжайық пен Жетісу кездесуінде жеңімпаз анықталмады. Премьер-лигада жан сақтап қалу үшін қос ұжым әлі де күресетін түрлері бар. Орталық стадионда Қайрат Шымкенттік Ордабасымен тең түсті. Владимир Вайс шаттықтыратыны ұжым бірнеше гол соғатын мүмкіндіктерін жүзеге асыра алмады. Жанкүйерлердің өкінішіне қарай кездесуде гол соғ